қазіргі менің жағдайым осындай. Мен жер тұрған осы өнерге сапын, өнер сапына келгеннен бастап тірнектеп кішкене жинаған бүкіл инструменттерім, оборудованием барлығы осылай өртеніп кетті. Құрметті бауырлар, қазір күн өте ыстық. Өрттен абай болыңыздар. Жалпы қауіп қайдан, қатер қайдан келетінін білмейміз ғой. Осыдан 1-2-3 жыл бұрын студияны жапқан кезде, сол студияма жинаған, тірнектеп жинаған ән әлеміне байланысты музыкалық оборудование деп жатамыз ғой, жабдықтарының барлығы осы жазға времянкада болған өрт шықты. Міне, тіл қалған жоқ. Ең бастысы, тағы да қайталап айтам, бала шағам, туған туыс бауырларым, таныстарым, ел жұртым аман болса, бас аман болсыншы, одан басқа ештеңе қажет жоқ. Бірақ сіздер, күн қатты ысып кетті, абай болыңыздаршы.